Мемлекеттік маңызы бар бастамалар бұдан бұлай ел басының келісуінсіз қабылдануы мүмкін. Бүгін сенаторлар тұңғыш президент туралы заңдағы осындай норманы жоюды ұсынды. Жоғары палатадағылардың пайымынша ішкі және сыртқы саясатқа қатысты құжаттар енді Нұрсұлтан Назарбаевпен ақылдаспай-ақ қабылдануы керек. Осылайша онсыз да бұған дейін мәжілісмендердің өзгерісіне ұшырап сенатқа жолданған заңнама қайтып өздеріне жіберіліп отыр. Есте болса, қаңтар оқиғасынан кейін депутаттар бірден ел басының қауіп кеңесінде және Қазақстан халқы ассамблеясында өмір бақи төрағалық ету құқығының күшін жою қажет деп тапты. Олардың түзетулерін сенаттағылар мақұлдады. Заңды талқылау барысында тағы бір норма енгізілді. Ол тұңғыш президент туралы заңнан мемлекеттің ішкі және сыртқы саясатына байланысты бастамаларды елбасымен келісілуге тиіс деген норма алып тасталды. Сондықтан сенат заңнамаға енгізілген өзгерістерді тұжырымдамалы түрде қолдап, бір өзгеріспен мәжіліске қайтарды.